Алматы облысы Нарынқол ауылында көлік қаққан 6 жасөспірімнің біреуі ауыр жағдайда Алматыға жеткізілді. Дәрігерлер 15 жастағы қыздың жағдайын ауыр деп бағалап, оның жасанды тыныс алу аппаратына қосылғанын айтады. Есте болса, осыдан 5 күн бұрын кәмелет жасына толмаған жасөспірім ағасының көлігін рұқсатсыз айдап шығып, тротуарда кетіп бара жатқан 6 оқушыны қағып кеткен еді. Олардың 5-еуі қазір Алматы облыстық балалар ауруханасында жатыр. 5 kız tüstü, негізі жарақат алған 6 kız болған, оның 5-еуі өте ауыр халде жеткізілді. 4-еуінде шерип намазға травма араласқан, әртүрлі деңгейдегі ми жарақатымен, және де жаңағы аяқ қолдарының сынуы. 2 қызда 2 аяғы бірдей сынған, сүйектері әртүрлі деңгейде, және де 1 қызда өте үлкен көлемде жыртылған жаралары болды, көп қан кеткен.